Орал қаласында жеңіл өнеркәсіп қызметкерлері күні қарсаңында Ақжайық фэшн фестивалі өтті. Ұлттық киімді ұлықтауда мақсат тұтқан халықаралық іс-шараға Қырғызстан, Ресей, Түркия мен отандық сән әлемінің серкелері қатысты. Танымал дизайнерлер этностильде тігілген ерекше топтамаларын ұсынып, жұртшылықтың таңдайын қақтырды. Областық дизайнерлер мен модельерлер қауымдастығы бұл 3-ші жыл қатарынан Ақжайық фэшн фестивальді ұйымдастырып отыр. Халықаралық сипат алған маңызды шараны өткізуге облыс әкімдігі мен облыстық қоғамдық даму басқармасы қолдау көрсеткен. Фестивальдің құрметті қонақтары қатарында Түркия, Қырғызстан, Ресей елдерінен арнайы келген сән әлемінің серкелері мен танымал отандық дизайнерлер бар. Дәстүрлі шараның ауқымы жыл санап артып келеді. Бұл фестивальға 30-ға жуық дизайнер қатысты. Наш дом моды имеет Мария ханым сән үйінің 30 жылдық тарихы бар. Бірақ біздің бұл фестивальға ұсынған топтамамыз бұрынғыларға мүлдем ұқсамайды. Жастардың талғамына, заман ағымына сай, трендтегі киім үлгісі десекте болады. Авторы жас дизайнер Ясмина Құспан. Жаңа топтамада 9 киім үлгісін ұсынамыз. Дефиледе барлығы 22 топтама көрсетілді. Дизайнерлер ұсынған ұлттық киімдер бір-бірінен матасы мен тігісі, стилімен безендірілу жағынан ерекшеленді. Жалпы сән көрсетілімі таңдай қақтырып тамсантар тосын сыйға толы болды. Мәселен, атыраулық дизайнер Айсұлу Оразбаеваның топтамасын еліміздегі ең сәнқой әжелер, күміс жастағы модельдер таныстырды. Біз Астанадан келдік, возрастные модели, ақжаулықты әжелеріміз, кербез тобы. Біз шетелге де шықтық. Дубайға болдық, Кёлінде болдық, Москвада, Узбекистанда, барлық жерге бізді шақырады. Осылай сосын шығамыз подиумға. Біздің средний возраст деді ғой, средний возраст 67. Сансир қауым көрсетілімнен түрлі идеямен шабыттанып, әдеміліктен әсерленіп қана қоймай, жаңа маусымның трендтерін де айшықтап алды. Халықаралық фестиваль аясында тағы бір маңызды шара Жәңгір хан мен Фатима ханша образына республикалық дизайнерлер байқауы өтеді. Байқау аясында танымал ісмерлер тарихи тұлғалардың образын жасайды және жеңімпаз дизайнердің қиялынан туған туынды облыстық тарихи өлкетану музейіне тапсырылады. Динар Жұмабекқызы, Қалбек Ақырап, Әлихан Есқазиев, Ақжайық ақпарат.